Адамдар қате түсініп қалмау керек та көбісі, өйткені Шәмші туралы кино ма деп жатыр. Иә, бұл өте маңызды нәрсе, оны айта кету керек, өйткені ол jukebox мюзикл жанр, жанр деп сөйтіп айтады. Jukebox мюзикл жанр. Jukebox, негізі jukebox мюзикл, jukebox мюзикл ол әйгілі әндермен жасалған, құрастырған жаңа история, жаңа оқиға. Негізі ол батыста, ол батыста болғанда Ақтауда емес, Америкада, Европада жақта ол өте иә, ол қалай, popular жанры деп айтуға болады, Танымал мысалға. жанр. Иә, танымал жанр, әйгілі жанр. Негізі ол жақсы көреді, халық оны жақсы көреді. Jukebox деген, қысқасы, ол танымал бұрын болған музыканы қолданып түсірілетін мюзикл фильм. Абсолютно. Иә. Жаңа историямен, жаңа история жазасың. Бұл кино Арнайы Шәмші туралы либретто. емес. Кино Шәмші ағамыздың Өмірбаян. Өмір бойы, өмір жолы туралы емес. Ол заманауи оқиға, заманауи Астана, заманауи біздің замандастарымыз, иә. Иә. Сол.